Қайырлы күн баршаларыңызға, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді, әрі жұмсақ, кереметтей сосисково тесто, яғни нанның ішіндегі шұжықтардың жасалу жолымен бөлісемін. Нандарымыз асты да үсті де қып-қызыл болып піседі, әрі өте жұмсақ болады. Ең алдымен сосисково тестомызды әзірлеу үшін қамырымызды ашытып дайындап аламыз. Ол үшін ыдысымызды алып, жылы сүтімізді, жылы суымызды құямыз. Үстінен шекерімізді, тұзымызды, жұмыртқамызды және ерітіп алған сары майымызды құямыз. Жақсылап араластырамыз. Тұзымыз бен шекеріміз еру қажет. Осылай жақсылап араластырып, тұзымыз бен шекеріміз ергенше араластырып алдым. Енді үстінен ашытқымызды қосамыз. Ашытқымызды қосқасында жақсылап араластырамыз. Осылай жақсылап араластырып алдым. Енді үстінен илеп дайындап алған ұнымызды саламыз. Ұнымыздың барлығын бірден салмай, осылай венчигімізбен араластыра отыра ұнымызды саламыз. Венчигімізбен араластыру қиын болғандықтан венчигімді алып тастап, қалған ұндарымызды салып, қамырымызды илеп аламыз. Сосисково тестоның құрамына не қосқаным, қанша граммнан қосқаным барлығын төменгі описание бөліміне жазып қалдырамын. Осылай бәркелкі болғанша жақсылап қамырымызды илеп аламыз. Артық ұн қоспаймыз. Осылай қамырымызды илеп дайындап алдық. Ашытуға қойып қоямыз, бетін жауып. Осылай қамырымыз ашыды. Қамырымыз ашығасын, қамырларымызды ыдысымыздан шығарамыз. Осылай ыдысымыздан шығарып, жақсылап қандырып, қамырымыздың бөліктерге бөліп аламыз. Егер таразыларыңыз болса, 60 граммнан бөліп алыңыздар барлығын. Сонда барлығы бірдей болып шығады. Осылай қамырларымызды бөліп алған қамырларымызды дөңгелек етіп, осылай дөңгелек етіп аламыз. Осылай қамырларын бәрін дөңгелек етіп алдым. Енді беттеріне сәл ғана сұйық маймен майлап, бетін жауып, 3 минутқа қойып қойыңыздар. Қамырларымыз сәл көтеріледі. Осылай бетін жауып қойдым. Осылай 3-4 минуттан кейін қамырларымызды алып, сәл ғана ұзынша етіп, осылай барлығын жасап аламыз. Барлық қамырларымызды осылай ұзынша етіп жасап алдым. Енді сосискамыздың мен осындай түрін пайдаландым. Қандай түрін пайдалансаңыздар да өз қалауларыңыз. Осылай ашып дайындап алдық сосискамызды. Енді дайындап қойған қамырларымызды осылай ұзынша етіп жайып аламыз. Екі қолымызбен осылай. Енді сосискамызды осылай бөліктерге бөліп, дайындап қойған қамырымызды осылай видеода көргендеріңіздегідей өріп шығамыз. Осылай әдемі болып шығады. Осылай екіншісінде сіздерге көрсетіп жатырмын. Менде сосисково тестоның басқаша түйілу тәсілі де бар. Егер төмен жақта көрсеңіздер болады. Осылай сосискаларымызды бөліп, дайындап қойған қамырымызға өріп шығамыз. Осылай жасасаңыздар да өте әдемі көрінеді, әрі балапандарымызға ерекше болады. Осылай барлығын өріп дайындап алдым. Енді бір жұмыртқамызды жақсылап араластырып, қамырларымыздың бетіне жағып шығамыз. Осылай жағып шықтық. Енді 180 градуста қызып тұрған пеште пісіріп аламыз. Осымен кереметтей сосисково тестоларымыз пісіп шықты. Өте дәмді болып шығады. Дастарханға ұсынып қойсаңыздар да өте әдемі көрінеді. Сіздермен бірге болған таңжарқын. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, комментарий бөліміне жазып қалдырыңыздар. Қош сау болыңыздар.